Серк? Мен деп жатыр. Ерасыл. Нұрсұлтан өз емес Асхаттың болғанын қалап жатыр. Неге екен қызық? Асхат ұнайды дейсіз бе? А, кешірім сұрайым. Я, үміткердің таңдауы, Али, осы жолы саған ғана айтайын. Бізде? Сен гитараңды әдемілеп, ойнап оны шақырсаң, өйткені ол бізде Сека! Барлықтарыңыз дәл осылай қуансаңыздар ғой, я үміткер келген кезде. Ал, Сека, дайынсың ба? Я, Диана ханым. Капец дайын ғой. Я. Күтіп жатырмын, Диана ханым. Қатты күтіп жатырсың ба? Вообще, прям, не могу. Сұрақ қоясың ба? Я, көп сұрақ бар. Көп сұрақ бар? Вообще, миллион сұрақ. Миллион сұрақ. Кеше ойладым, қандай сұрақ қоям деп. Жазғанмын. Ана жерде третий мировой война болып қалды ғой. Прям том болып қалды ғой. Так что я готов. Дайынсың. Олай болса, біздің мұң бұралған биші Секаның үміткері ортаға келсін. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Танысайық, есіміңіз кім болады? Есімім Әсел. Айсұлу? Әсел. Әсел, кешірім сұраймын, жасыңыз? 18-де. 18-де. Тамаша. Ал немен айналысасыз? Қазір оқу бітіремін, және біз кішкентай бизнес ашылдық. Студентсіз, я әлі? Сынықты. Мен сияқты сөйлейді ғой, күрер. Иә, неге біздің Серік? Бірінші сұрақ. Өте харизматичный парень. Жақсы білейді. Сіз өзіңіз биге қалайсыз? Маған да ұнайды. Түсінікті. Әсел, сізге қазақ тілінде сөйлеу қиынға соғып тұрған жоқ? Өйткені біз мүсімен русскому говорим. Енді ыңғай келсе, бар қазақшаңызды қосып, тұрысыңыз қолдан келгенше, өйткені біздің Секада таза қазақша сөйлейді, ал Серік? Әсел, қобалжымаңыз, келгеніңізге рахмет үлкен, өте қуаныштымын. Атыңыз өте әдемі, Әсел. Рахмет. Бір сұрағым бар да, сіздің шашыңыздың түсі қандай? Қара. Қара? Иә. Қара ма, ұзын ба? Ұзын. Иә, сіз вообще немен айналысасыз, примерно? Оқиым. Бір хоббиіңіз бар ма? Иә, мен фитнеспен айналысамын. Фитнеспен? А видео жайлы не дейсіз? Көресіз ба тикток, түсіресіз ба тикток? Тикток түсірмеймін. Жоқ. Бірақ мен тиктоктарымды көріңіз. Жақсы. А, көріңіз ба? Я, көрдім. Үйреніп, отбасын құру үшін ең маңызды сұрақтарды қойылып жатқанын айтамын да, я? Диана ханым, ол мен жұмысым ғой, енді білу керек, может қолдамайды. Не деген қиын жұмыс тикток түсіру, я? Я. Масқара. Негізі бірақ әлем бойынша осы тикток түсіріп ақ, миллиардер атанып жатқан адамдар бар, сондықтан Серік, мүмкін сен де болашақ миллионерсің, я? Ал сұрақ бар ма тиктоктан басқа? Я, бар, я ханым. Диана, ой, Әсел. Әсел, сіз анамызе әкеніңіз не деді мұна бағдарламаға келгеніңізге? Анама айтым, я ол қарсы емес. Ата анам мен әрқашан қолдайды. Жарайды. Сіз білесі ба, мен таза қазақ емеспін, бірақ өзімді қазақ деп санаймын. Я, мен де.
Айналай-айналай. Асел, сіздің ұлтыңыз? Қазақ және татар. Қазақ және татар. Сынықты. Әдемі ой. Әдемі сияқты. Әдемі сияқты? Диан хан, кішкене қобал жанды батырып, на жерде қызық отырып, я? Бір түрлі. Сенің бағана 3 томдық миллиондаған сұрақтарың қайда? Мен, Диана ханым, бір жерге түсіп кеткен сияқты. Қалды. Жарайды, біздің қатысушыларға кезек берейік. Құралай бүгіндікке мүлдем сөйлемейді, өз үміткерін ғана күтіп отыр. Микрофон берсеңдерші? Кішкентай еркемізге микрофон жеткізсеңіздер. Құралай. Негізі серікті мен ағамдай санаймын деген, мен оған айтқам, мен бірден бір сенетін адам, сіз шығарсыз деп. Және де, екеулеріңіз кәсі, оқыратқа соқырат сияқты, бір-бірлеріңізде прям жарасып отырсызды. Біреуінен алып, копи екіншісіне пас сияқты о. Рахмет үлкен. Жарасымды жұп шығатын сияқты екеулеріңізден. Қотыратқа соқырат дегеннен қарағанда апама жездем сай дегенің дұрыс болар ма еді негізінде? Иә, кішкене мәдениеттірек басқаша жеткізу керек еді бір-біріне. Қотыратқа соқырат деген кішкене сәл басқаша негіз. Ал ең мәдениетті қатысушы Мұса сөйлесінші, сұрақ қойсыншы. Рахмет үлкен. Мен енді деп... Жалпы Қазақстанда. Негізінде алып қарасақ, жарайды. Жалпы қош келдіңіз. Рахмет. Айсұлу ма? Әсел. Әсел, атыңыз келеме деген, қош келдіңіз. Сіз қалай мәдениетті емес қой, біреудің есімін басқа шатамысы? Қалжыңдадым, жалпы басында сіз Айсұлу деген екен менде, ойнап жүрген. 18 ерте емес пе жалпы, тұрмыс құруға дайынсыз ба? Иә, дайынмын. Мен сұрақ қойсам ау? Иә, болады. Әсел, қош келдіңіз. Сіз Серіктің интервьюін көрген шығарсыз, ол айтқан болатын, маған бір қиын іс түскен кезде менің қасымдағы қызым мені тастап кетті деп. Сізге материалдық жағдай маңызды ма? Жоқ, мен ойлаймын, егер адам ұнаса, ол, это не важно. Санжар, Халиден кейін қандай сұрақ қояр екен, ал тыңдайық. Иә, Сека, иә? Саған өте жақсы қыз келіпті, фитнестан шыға салып, жүгір болсында келген сияқты сені көру үшін. Өте күшті болып отыр. Рахмет, Санжар. Рахмет, мен ең пікірім ұнаватыр ма? Сенің маған ұнамайтын еді қой ешқашын. Сегдан ұнаватыр ой. Жарайт. Не айтсан да айта бер. Жарайт. Қош келдіңіз, сізден сұрайын деп едім. Бізде Сека жұп болуға ерте, тез сөз салады. Оған қалай қарайсыз? Мысалы, адамды танып білуге бір көп уақыт керек деген сияқты әркімде әртүрлі болады ғой. Бір аптада, екі аптада, бірақ Секаныкі өте тез. Оған қалай қарайсыз? Өткенде көрдік қой. Әсемге үш па, үшінші күні ма сразу сөз сала салды ғой. Ал енді қоғамда не болып жатыр Мұса? Сөзіңіз аузыңызда, кешіріңіз, жауап беріп кетсеңіз мен сұрағыма. Ну, я считаю, не стоит торопиться. Маған адамды тану керек. Сізге адамды тануға қанша уақыт керек? Қанша уақытта үйленуге дайынсыз? Мен ойлаймын, бір жыл. Сәрімді фотоларды да қанша көрсең болды? Ержан. Қош келдіңіз, Әсел. Біздің Сека TikTok түсіреді, жұмысы сол, әр әдемі қыздармен жалпы қызғаншақсыз. Енді 21 қатысы жұмысын айтып шықсын, е? Жалпы қызғаншақсыз басын. Жоқ, қызғаншақтығын сұрайын деп едім, қызғаншақтыққа қалай қарайсыз жалпы кейін әсер етпей ма ол TikTok-ына? Нет, қызғаншақ емес. Себе уверена. Менің сөзім сияды. Жоқ, көптеген әдемі қыздармен түседі ғой TikTok-қа. Нет, но я же красивее. Мынандай. Диана хан, фигурасы әдемі қыздардың қорқатын болды қой. То біреусі қысқа, то кіндігін ашып келеді. Кішкене эфир мәдениеті бар қыздар келген кезде кішкене киімдеріңізді дұрыстап келсеңіздер. Бәрекелді, мен де соны айтайын деген негізі. Менде тағы бір сұрағым бар еді. Серік өзін алдыңғы эфирде айтып қалған еді. Ата-анамен тұру міндетті деп. Сіз ата-анамен тұруға қалай қарайсыз? Если скажут, что да, я не против. Қарсы емес. Түсінікті. Тағы да сұрақтар. Аслан. Бауыржан. Бауыржан, кешірім сұрайым. Аслан жоқ екен ғой.
Яна ханым, мен Серікке сұрағым бар еді. Серік, сен мына жерге жар табу үшін келіп отырсың, бұл жер махаббат алаңы, мына жер ойын күлкі болып кетті. Сен қазір сұрақ, вообще дұрыс сұрақ қойып отырған жоқсың, шашың цветі қандай? Тикток түсіресің ба? Сен өзіңнің жарыңды елестетесің, сондай болса екен ғой. Сол өзіңе керек нәрсені сұрасаң деймін да, үміткерден. Сен мына жерде ойын күлкі қылып, уа деп отырсың да. Молодец. Жақсы айттың. Енді сұрағым бар Диана ханым. Тұрмыс құрғанда сен менің фамилия деген тегін, иә? Тек. Текті менің аласың ба, или өзің тегін қалады ма? Сенің мен аласың. Сөзім жоқ. Өз тегімде қалмаймын деп жатыр. Сұрақ тағы да кімде бар екен? Темірланда бар, Нұрсұлтанда бар. Серік, мен сұрайын дегенім ғой, отбасылық өмірге сен қаншалық дайынсың? Тез-тез осы 18 жаста қыз мысалға жас қой, сол қызды не, сол қызды бір жылда тану керек деп тұр. Сен ол уақыттан тезірек алып кете аласың ба мысалға? Соған дайынсың ба? Иә, дайынмын. 100%? 100%. Диана ханым, сәл-сәл темадан бүйтіп қолдысақ бола ма? Қарындас, сіздің әкеңіз татар ма, жоқ папаңыз қазақ па? Кто вы по нации выйдешь? Анам татарка, а кем казах? Сега саған айтайын, крутая кровь кепті саған, опасная кровь тоже с одной стороны. Очень сложно, бірақ қыз жас, любой, красивая, как ты сам хотел, соска қыз келді. Сәл темадан ауысақ, Диана ханым, көп пікір таластар болып отыр да, әнерді әлеуметтік желіде де, былай да оқиым, былай да оқиым. Пәк қыз дейді, пәк қыз дейді, жаза әр жерде де дәу әріппен жазып қойғанда, астында адамдар сен андай мындай. Мен сұрағым келеді, пәк қыздар қызыл кітапқа еніп кеткен ба деген әңгіме да. Сөйтіп айтады да, идеалың қандай айтшы деп жатыр да, идеалың қандай, мен адам болады ғой идеал қыз. Кім дейді да, адам ретінде. Мен ойланбай айта аламын сіз деп. Мысалы үшін да, идеал қызға. Иә. Үйткен не үшін? Не үшін? Не үшін? Қыз болса, сіз сияқты болса, жаман болмайды. Мысалы үшін. Примерсіз деп айта аламын жас қыздарға. Жас қыздарға примерсіз. Үлкендер деп айтпа, жас қыздарға. Салмақтысыз, әдемісіз, пәксіз. Тоқа терісінен айтқанда, қыздың идеалы... Мен осы Нұрсұлтаннан қорқатын бар ғой. Жоқ, шынын айтқанда ғой ол, қай жігіт айтыңдаршы маған үшін, Диана ханым идеал деп айтамайсыңдар. Қолдамайсыңдар ма әлі? Қолдамайтын сияқты ғой. Қолдамайтын сияқты. Мен 80% Қазақстан сөйтіп ойлайды деп ойлаймын. Мен де қолдаймын. Мен де қолдаймын, Диана ханым. Сізге қарап үлгі алсақ, қыздар жаман болмайды деп ойладым. Не болып кетті? Бұл тақырып қайдан шықты? Не үшін? Асхат? Тақырып просто әртүрлі отыр, қыста киіп отыр, анда киіп отыр, мынандай киіп отыр, соған бір идеалды қойып қойын деп ойлаймын ғой. Осыған подражать етсеңдер жаман болмайсыңдар деп. Тақырыптан кішкене ауытқиым деді, мне кажется, совсем ауытқып кетті. Иә, біріншіден анда жаңағы барлық жерде пәк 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 деген жазуды тағы бір рекламировать етіп кетті. Оның үстіне мен түсінбедім Диана ханымға, сонымен в конечном итоге не айтқың келді? Біз түсінбедік. А? Идеал деп айтқың келеді? Не айтқың келеді? Жоқ, бұның артында не жатыр? Бұл кез келген нәрсе өз жаңа жел тұрмаса шөптің басы қимылдамайды ғой. Сен конкретно тоқа терін айтсайшы енді. Айналдырып алып келдің. Тоқа терін айтқанда ше? Әртүрлі не болып жатыр ғой, тема болып жатыр. Мына қыз мынандай болу керек. Қазақстанда тоқа терін айтқанда идеальный қыз Диана ханым сияқты болу керек. Тоқа терісі. Жоқ, бұл жарайды. Жұлдыз Диана ханым екеуі айырмашылығы не емес? Нұрсұлтан. Не болып кетті бұл жер? Нұрсұлтан, машалла, енді дұрыс бәріміз қолдаймыз, түсінбедім. Халықта мына жерде түсінбей отыр да, бұның микрофонды алып, бұл мәселе неге темадан ауысты? Сөздің аузында менің де, білмеймін, сұрақтарым көп, түсінбедім, бұл қайдан шыққан әңгіме, не үшін шықты, мені араластырып қажеті қанша дегендей. Серік, айсем, бізде жарнама, жарнамадан кейін қайта жалғастырамыз. We'll be right back.
көрермен қосылайық жобасы жарнамадан оралды. Біз тікелей эфирдеміз, әрі қарай жалғастырамыз. Еуразия бірінші арнасы қашанда қосулы болсын. Кезекте бізде белгі. Алуада, иә? Шашбау. Иә, көп рахмет. Ортада бізде Серік, Серіктің үміткері. Бір-біріне қатты ұқсайтын үміткер екен. Қатысушымен тіпті сөздері де, өздері де ұқсап отыр. Қатысушылар сұрақ қоямыз деп отырғаны сол еді. Нұрсұлтан мырза пікірмен таң қалдырды. Яна қам, соң жалғастырып кетсем болым. Кешірім, сөз, кешірім сұраймын сөзіңізді бөлген. Сол қоймай атырды, айтса, не үшін үйтіп сөйлеп атсын, түсініспеушілік болып қалды негіз. Иә, болып қалды негіз. Былайынан айтсам, действительно, не сізде қызсыз ғой былай қарасаңыз. Дұрыс па, сізде не жүрек бар адамсыз. Ұнайсыз маған қыз ретінде не? Енді қараңызда Диана ханымды. Ал, саған ұнамай ма, сен әйелің болашақ осы Диана ханымдай болған қаламайсың ба? Мәссаған. Жоқ, негізі, Нұрсұлтан, мен сен қолдайын деп отқам. Я, Диана ханым адам ретінде ұнайды. Я, Диана ханым өте ақылдылығы ұнайды маған. Бірақ мен саған шынымен қазір батылдығыңа таңғалып отырмын да. Болды. Жоқ, таңғалғанда кім Нұрсұлтан бауырым айтатын кез болады, айтатын кез келген нәрсенің сәті болады ғой. Алдында теманы бұрып, ойда жоқ жерден Диана ханымға олай ұнайсыз деген. Иә, дұрыс, мен келсем, жақсы қыз болса, жағың осындай Диана ханымдай болсын. Тіпті көз тимесін. Маған да ұнайды қыз ретінде. Енді оған кеп эфирді бәріміз ұнаймыз деп, мына көріп отқан эфирдегі керемет жүргізеді, керемет мінезі, ойын ашық жеткізеді. Жалпы өнеге алатын қыз. Енді просто кішкене жаңағыдай субординация деген болады ғой, кішкене мәдениет деген болады. Дұрыс тап жеткізіп, болмаса бір басқаша жеткізу керек. Негізі субординация дегенде мен профессиональный жағыңыздан, сіздің профессиональный ол жақтан да мен тиісіп отқан жоқ, просто қыз ретінде болғаннан кейін мен де айтып отырмын да ойымды. Жоқ, сен білмеймін, айдаланы алып келді, пәк деп анау дедің да кеп бұрышын бар жақтан бағыт. Екі ортада мен бәрімізді таңғалдырып не жатыр. Жоқ, сіз не ыңғайсыз сезінбеңіз, сіз өзіңізді вообще ыңғайсыз сезінбеңіз. Ыңғайсыз бала және сіз вообще қойып тұрған жоқ. Жоқ, олай ауызбен айту оңай да, бауырым, бірінші қазақ адамның ойы бірінші всегда жаман нәрсеге кетеді. Всегда жаман, бірақ жақсы ойлап үйренейік та, сол кезде бәрі зор болады бұл. Жақсы ойлап, ойланып, ойлау үшін дұрыстап жеткізу керек адамға. Сондықтан Диана ол тележүргізуші, бұл сіздердің мақсатыңызбен отырған адам емес, сондықтан кішкене субординация болу керек. Егер адам ретінде ұнаса, басқаша тілмен, басқаша сөздермен жеткізгенің дұрыс болар. Сондықтан ал егер оның астарында бір нәрсе болса, оны басқаша подход керек сияқты оған. Понимаешь, бұл жерде емес. Понимаю. Бұл уже личное. Понимаю. Рахмет, Сұлтан. Мен тағы айта кететін жайым, сен алдында ұнайтын нәрсені тисе терекке, тимесе бұтаққа, айтсам айттым, болмаса мен ішсем кетпейді ғой деген сияқты, сен тас лақтыра салдың ба сен? Тисе терекке, тимесе бұтаққа. Сен сондай тас лақтыра салдың да қазір. Тисе тиді, тимесе қоя салды деген сияқты. Қыздар жігіттер, артық пікір керек емес сияқты, өйткені бұл жерде менің өмірімді, менің қабілетімді, мінезімді талқылайтын жер емес. Бұл жерде мен өзімнің жұмысымды атқарып отырмын. Сіздер қатысушысыздар, дәл сол сияқты мен осы жерде жүргізушімін. Рахмет, Мұса, Нұрсұлтан, Бауыржан, сөздеріңізге, бірақ шынымен де арамызда сыйластық, құрмет болу керек, өйткені екі ортада мен өзімді ыңғайсыз сезініп қалған сияқты болып отырмын, тіпті не айтарымды, қалай жауап қатарымды да білмей қалдым. Сол үшін артық бұл тақырып талқыланбаса екен. Рахмет, Сұлтан. Жан ханым, болды ма? Я, Бауыржан, сұрақ па? Жоқ, Нұрсұлтанға пікірім бар еді. Артық талқыламай қояйықшы, өтініш. Жоқ, эфирден кейін өздеріңіз сөйлесе жатарсыздар, бірақ қазір емес. Ортада бізде Серік, Серіктің үміткері. Серік, мүмкін саған қызық болып тұрған шығар. Қандай үміткер? Ұнай ма? Ұнамай қалуы мүмкін бе? Шымылдық ташамыз ба? Иә, Диана ханым, ашасын. Ал, шымылдық ашылсын. Жанымды тербеші, I do, baby. Қасымнан кетпеші, I love you, baby. Сөзіме чексенші, I love you, baby. Бағымсың берілген, I do, baby. Болшы тек менімден, I love you, baby. Let me love you, baby.
көңілдеп кетті. Әдемі, өте әдемі. Көңіліңнен шықты ма? Вообще, Диана ханым, прям. Бірден солай ма? Вообще, күшті. Еще мынаны кішкене түс. Жабық болса, одан да керемет болатын еді, иә? Ал сұрақтар бар ма, Сека? Иә, Асел, мен үш баланы қалаймын. Сіз оған қалай қарайсыз? Болашақта өзінің отбасында Серік үш балалы жардан өзінен үш бала сүйгісі келеді. Сіздің көзқарасыңыз? Я тоже хотела три ребенка. Өздері де ұқсас, ойлары да ұқсас. Ал біздің қатысушылар не дейді екен? Егер Серіктің сұрағы болмаса, әлде бар ма? Тағы да бар, Диана. Ал жарайды. Үйдің тазалығына қалай қарайсыз? Мен өте тәтті тамақтарды жақсы көремін. Сіз қалай тамақ жасайсыз? Я ас дайындаймын, өте бәрі істеймін. Тазалығына қалай қарайсыз? Жақсы қарайым. Тазалыққа жақсыз ба? Точно, фитнес айтпайсыз ба? Жан, там фитнес клубқа барым керек, там бір нәрсе болмай қалды, үйді жинаймай қалдым, кешір ау. Точно? Жоқ, ондай болмайды. Жарайды, сенем. Серік, болашақта аруыңды қалай еркелетесің, не деп айтасың? Ой, Диана ханым, әртүрлі айтамын ғой. Мысалы? Жаным, күнім. Оша айта берейінші? Оша айтамын ғой, по идее. Ты моя королева, Дим. Да. Нет, ты моя королева обязательно. Потом принцесса, Дим. Обязательно. Ну, уже бала болғанда, балам принцесса, қызым принцесса болады, ол мен королевам болады. А, түсінікті. Қатысушылар, сұрақтарыңыз болса? Алуа ханым. Ал босын ба? Серік, сенің әжең салт-дәстүрге жақын деп айтқаның бар ғой, иә? Иә? Иә, бар. Онда Асел сізге сұрағым, сіз салт-дәстүрге қалай қарайсыз? Жақсы. Қалай сәлем бере аласыз ба? Басыңызға орамал киесіз ба? Киіміңіз мысалы жабасыз ба? Мысалы қазір сіз ашық киіндіңіз да, бірақ Серіктің үйінде әжесі ондайды қаламайды, басына орамал таққызады. Хорошо, я могу носить. Көнемдесіз ғой бәріне? Иә. Сіздің анаңыз өзге ұлт өкілі, әкеңіз қазақ. Бірақ үйшілеріңізде қазақша емес, орысша сөйлейтін сияқты. Орысша сөйлейді. Және мектепті, университетті барлығын орыс тілінде оқып жатырсыз. Иә. Түсінікті. Асел, руыңыз кім? Руын орта жүз айда бол. Арғын. Ішінде айда бол. Арғынның қызысыз. Түсінікті. Студиямызға хабарласқан көрерменіміз бар екен. Көрерменіміз Қайрудан. Ал. Алло, қайырлы күн. Алло. Тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Қайырлы күн. Мен жаңағы Нұрсұлтанға келісіп едім. Диана ханым, саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз, иә. Нұрсұлтанмен келісемін, өйткені сізді идеал деді ғой. Бүкіл біздің еліміздің қыздары шынымен де сіз сияқты болса, сондай өзі инабатты, сабырлы, сөйлей ала білетіні, кез келген тақырыпқа дұрыстап, грамотно солай жауап беретініңіз өте сондай кейінгі сізге өзіңіздің ұстанымыңызда өте керемет. Рахмет. Сол сияқты біздің қыздар сізден үлгі алсын деп ойлаймын. Көп рахмет. Тағы айтарыңыз, қатысушыларға қоятын сұрақтарыңыз, пікірлеріңіз бар ма? Иә, бар пікірім. Бағана бір айгөлек сол айтып еді ғой, жаңағы сол ажыратпау керек деп. Сонымен тоже келісемін, өйткені көп әйел адамға байланысты. Көп жағдай айгөлікке айтқым келеді, соны ұстанып, сол қағиданды ажыраспайын деп өз өзіне жаңағы не берсең, сондай болады. Так должна быть настроена, өйткені көп нәрсе қыз балаға байланысты. И менде, допустим, жеке шығар кезде менде айттым, да, сен до конца деп, қазір шығам, болды осымен, осы менің таңдауым, не болса да, ертең бұрыс керіс, анау мынау болса да, сонымен до конца болуым керек осы адаммен деп. Сол сияқты, әр қыз солай ойлау керек, да, ертең бір проблема болған кезде, ой, қазір көп қыздар шыдамайды ғой, шыдамсыз, мынандай ақшалай болса да кетіп қалады.
сол сияқты қыздар деген ойлану керек ең бірінші. Рахмет. Бақытты болыңыз, бала шағаңыздың қызығын көріңіз. Қосылайық жобасын тамашалаңыз. Үнемі хабарласып тұрыңыз, біз жауап беруге тырысамыз. Сәлем жолдаймыз үйшіңізге. Көп рахмет. Ал Серікке қойылатын сұрақтар болса, Темірлан, Құралай. Это Аселге айтайын деп едім. Сіз егерде көрсеңіз эфирді, Серіктің өмірінде қайғылы жағдай болған, ол төсек тартып қалған. Сол кезде оның қызы сол қиыншылыққа, ол кезде қызы қиыншылыққа шыдамай кетіп қалған қашып. Егер де сіздер, Құдай бұйыртса, семья болып, егер де сондай бір уақытша, сондай бір ауру болып қалса, сіз сол қиыншылыққа қалай қарайсыз? Соған шыдай аласыз ба? Шыдай аламын, всегда буду поддерживать своего человека. Құралай. Ұлбосын, өзіңізде микрофон тұр екен, бірінші өзіңіз сұрақ қойсаңыз болады. Қош келдіңіз. Енді болашақта жұп болып, тұрмыс құрып, екеуіңіз отбасы болып жатсаңыздар, үлкен тойға қалай көз қарастарыңыз? Үлкен той жасайсыздар ма, әлде жасамайсыздар ма? Мен сұрасам. Той жасайсыздар ма, үлкен той? Әрине, әрине жасаймыз той. Қосылайықта жасаймыз тойды. Жоқ, қосылайықта бөлек той, енді отбасыда. Үлкен той болады. Екі той болады. Үлкен етіп жасайсың ба? Дүркіретіп. Дүркіретіп. Диана хан, үлкені мен мына жерде келгеніне, мына жерге маған келеді ғой мүмкіндіктер. Мына жерде мен таптым, ол менің екінші үйім. Содан мен мына жерде жасаймын, еще сыртында жасаймын сіздерді шақырып. Біз барамыз. Әрине. Жарайды, келістік. Темірлан бірден той тақырыбы деген кезде жоқ, ол деген керек емес, ол артық шығын деп шырылдайын деп тұрсың ғой, сіздер заманауи отбасыздар. Сіздер тойды, мысалға, мен мүкірім той жасамай қою керек. Нет нужды в этом, чтобы вам понятен бол. Асека, сен қалай қарайсың, мысалға, той жасайым дейсің, оның бәрі артық шығын, мысалға. Олынша екеуің, мысалға, әп-әдемі сұлу қызыңды алдында кет қалдың басқа жерге, соған қалай қарайсың? Мальдив аралдары, е, сенің айтуың бойынша? Жоқ, той жасаймыз да, сосын еще Мальдивқа барамыз. Темірлан, сен ойың, мысалы, той жасағын кемет, бүйтін кемет, енді сен елдің бәрін өзімен салыста бермесеш, ол Серік басқа той жасағысы келді. Әр қыздың ақшымылдық кейіп, үйленгенің қалайды, ол сенің, ел сен бүткіл елді сүйтіп ойлесің. Ерасыл той жаса, ақ көлек той жасамай ақ кейін, мұнда кейіп шыға салы. Не, свадебный платье. Оның қадырғандай ол ақ көлек. Мардан сарамасыз сен ондай нәрсеге. Өмірімде маңызды нәрсесің, жеке мерекең емес бі? Тойдың орнына басқа нәрсе жасау. Тима, сенкі дұрыс емес вообще, қойшы. Той деп сен, мысалға, ойында қандай 500 адам, 300 адам той ма? Шамам жеткенше жасайым, үйткен той дүркіреп жасаған өмірінде бірінші өз болатын нәрсе ғой. Сол тойдың ақшасын өмір бойы қарыздарға батып, соны төлеу керек. Мысалға, сондай, мысалға, менталитетті. Сен шамаңа қарап жасайсың ғой? Жоқ, шамаңа қарап соны сұрап тұрмын. Әрекет жасайсың ғой, сен ер азаматсың ғой, сен үйленгеннен кейін отбасы құрғаннан кейін сен жағдайың жасап, талпынасың ғой? Е, жақсайын, талпынасың. Жағдай бермейсің ғой, үйде той жасамаймын мен. Болашақ балаларымның шотына салып қоямын, мысалға. Бәрібір Ерасыл қарсы емес тойға, Темірлан ойын өзгертпейді. Біздің Айгүл ханым той болмады ол кісіде, ол әрине той болуды армандайды, ақ көйлек киюді аңсайды. Енді Темірлан, сен әріңге өзімнен навязывать етпесе, жас қыз келіп отыр, 18-десі ба, қаншада дедіңіз? 18-де. 18-де. Любой қыз, тем более 18 жастағы қыз, ақ көйлек кигісі келеді, тойы болғанын қалайды, оның ата-анасы да қалайды. Оны навязывать етпесе болмайды. Менде, например, менде тойда болған жоқ. Той болады деді, той болған жоқ. Ақ көлік кейген жоқ, мол, любой қызын арманы. Әркімнің өзімнен есі бар. Е, Айгүл ханым, қолдайым сізді. Мен мына жерде Ерасылға да, Айгүл ханымға да айтарым. Әркімнің, осы жерде қанша адам отырмыз, сонша адамның пікірі бар. Мен Темірланды қолдаймын. Ол өз айтып тұр. Мен қазір той жасамаймын, өзімнің пландары бар, ол барып демалып келеді деген сияқты. Вообще той жасамай қойын деп тұрған жоқ, өздері үшін жасайды. Мысалы, той жасайсың, 600-700 адам шақырасың. Содан кейін тұрасыңдар, 600 адам шақырған артынан ажырасасыңдар. Не болды? Айгүл, сен сонда ажырасасың деп үйленесің ба? Мен сені түсінбей отырмын вообще. Сонда біз той жасау үшін үйленеміз ба? Сен вообще, Айгүл. Той үшін үйленесің ба сонда сен? Сен адам, сенде бірінші ниеттерің түзеңдер екеуі. Жоқ, ажырасқан адамдар мысалға. Той жасады. Никогда в жизни адам ажырасам деп үйленбейді, қуанышта дүркіреп той жасайды.
шығымның бәрін келіптіріп, ажырасып, имында жерге кеп, ақыл айтып отыр. Жәрі, тим айтып жүр, Диана ханым. Жастар, айтқан ақылдарың түрі мұнау. Рахмет, ұл босын. Диана ханым, айгүлікке айтып кетеші, сен де әлі жас қысың, сен жаңағыдай, сен де ақ көлік кигенді армандайсың, дұрыс па? Қазақта тойды не үшін жасайды? Тойды құдамен құдағыйды бір-бірмен таныстыру үшін, бір-бірін көру үшін жасайды тойда. Бізде қазақта сондай салт-дәстүр бар. Құдалығы болады, құдалықтан кейін үлкен той болады. Сондықтан да мен қолдаймын, өйткені жас қыз бұл бірінші рет, мысалы болашақта тұрмыс құрып жатса, бірінші рет тұрмысқа шығайын деп жатыр. Әр бір қазақтың қызы ақ көйлек киюді армандайды. Сондықтан да ақ көйлек кию әрбір қазақ қызға бұйырсын. Сондықтан да айгүлік, мен сімен қосылмаймын. Жағдайың келіп жатса, той жасағанға не жетсін шіркін. Ұл босын жақсылап тыңдасам деймін, ол жерде мен тойды мүлдем жасамаймыз деген жоқпын. 500-600 адам шақырып керегі жоқ дедім. Кішігірім өзіңнің туыстарының арасында жаса болды. Айгүлік, сен бұл жерде өз сөзің кетіп отырсың ғой. Дүркіреу деген. Диана ханым. Асхат, рахмет айгүлік. Диана ханым, постоянно, иә? Любой бір тема қозғалып кетсе, ажырасқан, ажыраспаған, иә? Причем тут той мен ажырасқан адамдардың темасы, иә? Екеуі сәйкес келмейді да, негізі. Жасағысы келе ма, шамасы келе ма, жасасын. Жасағысы келмей ма, жасамайды. Өз еркі, иә? И причем тут ажырасқан, қайта-қайта түрткілей бермеңдер оны. Иә, шынымен де Асхаттың намысына тиіп кеткен сияқты. Бүгінгі күніміз өзі жалпы ажырасқандар мен ажыраспағандар деп бөлініп бастады ғой эфир басынан. Әлі де сол бөлініс, Ержан. Жалпы Темірланға айта кететін болсам, сен өзің жасамағаннан жасамайтын болған соң елдерге үйтіп үндеу жасама. Сен тақырыппен, мысалы, отбасым тусқандарым жоқ. Солсын мен жасамаймын, кім үшін жасаймын дедің, ал қалғандарын бәрінде өздерінің тусқандары бар. Әркім мысалы той халықтың қазынасы деген болады. Әргім, мысалы, ақ көйлек киіп, костюмшалар киіп, өздерінің тойларын жасап, туысқандарымен жүздесіп, бәрі қалайды ғой. Сен жасамайсың ба? Сен елдерге жасама, ондай мұндай демей қойшы ба? Сен Темірлан, той жасама деген жоқ, той қалай жасайсын деп қойдым. Темірлан, Ерасыл, рахмет. Ерасыл. Ей деме, сен кеше үміттенсің, ей деген үшін сен атылғансың. Ерасыл, сабырға келіңіз. Не болды? Мен сұрағым тыңдаңдар, мен айтайын, қандай той жасайсын дедім. Егер бір-бірлеріңіздің пікірлеріңізді көтере алмаймын мына жақта, бізді тыңдай алмайтын болсаңыздар, онда шығып кетіңіздер. Кешіріңіз, Диана ханым, мен екінші студиямызға қоңырау шалған көрерменіміз бар екен. Әйтеуір жігіттерді сабырға шақырдық, тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз ба? Қайырлы күн. Мен Қызылорда облысынан боламын. Иә. Диана, қалай, саламатсыз ба? Жақсымыз, шүкір. Иә, аман есенбіз. Сәл пәл. Мен де пікір айтып өтуге болады. Болады. Темірланның сөзіне қосыламын, айтып жатқан айгүліктің сөзі дұрыс емес деп ойлаймын. Негізінде жаңағыдай темірлан дұрыс, не тойды шырымдағанша ақ көйлек қасаңға кірмейді демейді ғой. Кірмейтін кездерде ол ақ көйлектің кию керегі жоқ. Жалпы мен айтатыным тек жаңағыдай қайтсам болады, ол жаңағыдай баласының келешек болашағын ойлаған дұрыс деп ойлаймын. Негізінде барынша одан кейін ана жерде жаңағындай кім еді санжарға айтатыным бар еді тағы да. Санжарға? Иә. Ал ақ көңіл қатысушы дайындал. Санжар былайынша қарап отырсаң, былайынша шындықтың жолына өлетін болсаң, негізінде ақиқатты айтқан дұрыс болады деп ойлаймын. Негізінде мен қолдасам. Кешірім сұраймыз, түсінбей қалдық. Нені қолдаса? Былайша көрмесі шындықты айтатын маған біреу ғой. Мысалы кезінде шындықтың жолында жәннатпен бірге екеуі бірігіп халықтың қанжары болған жоқ па? Иә. Сол сияқты мына жерде біраз пікірлерге былайша басып айтып отыратын жігіттердің бірі ғой. Мен санжарды да қолдаймын. Негізінде темірлан екеуі былайша красавчик жігіт қой, сөздеріне берік адамдар. Рахмет пікіріңізге. Санжар бір қуанып қалды. Иә, Санжар. Иә, Диана ханым, осы аяқты күндері, аяқты кездері аса көп жақсы комментарий, өзіме деген пікірлер естімегеннен кейін қуанып қалады екенсің. Сіздерге мыңда бір алғыс. Және де Темірланды мен қолдап кеткім келеді. Себебі ол мен өз басым жасамаймын деген қолдап тұрған жоқпын. Бірақ әркімнің шамасы. Анадан қарыз сұрайды, надан қарыз сұрайды, отбасын белшеден батырады қарызға, өзі қарызға кіріп, ертең 20 жыл кредит төлеп, біреудің
соры болып жүргенше, ол ондай болса, жасамай қойған артық. Санжар, Санжар. Себебі, мен бауыржам аяқтап болған жоқпын. Ақ көйлек кигеннің барлығы бақытты болып кетеді деген бұл жерде қағида жоқ. Оны түсініп алу керек. Кімнің жағдайы келеді, жасасын. Жоқ, енді. Көрмеген қарай көсіл деп қазақта жақсы сөз айтады. Той жасау деген неге айналып кеп ақшаға тіреп қоясыңдар? Еркек адам үйленетін кезде әрекетін жасайды. Мына ақша тойға, мына ақша демалысқа деген. Немнеге ақшаға кеп тіреп отырсыңдар бәрі? Сосын той жасаған дұрыс негізінде. Әркімнің өз тойы, мен шамам жетеді, мен тойды осында да, сыртта да жасаймын, және Мальдив аралдарына болсын, қай жерге болсын алып барам, шамам жетеді деп тұр. Иә, енді Темірлан ол әу бастан өзінің бірінші сәтсіз тәжірибесінен кейін барлығына той қажет емес деген ой-пікірді жүргізгісі келеді. Бірақ шынымен де той ол ең әуелі біздің ата-анамыздың қуанышы сияқты. Өйткені міне елге көрсетіп, менің қызым ұзатылайын деп жатыр. Менің ұлым алақанына бақ құсын қондырайын деп жатыр. Мен сонымен бөлісемін. Келіңдер бірге тойлаймыз. Менің қуанышымның куәсі болыңдар деп шақырады. Ал жай ғана ол ақша шашу мақсатында ғана емес қой, ең бастысы. Бірақ егер Темірлан, сен той жасағың келмейді, мен Мальдив аралдарына бару, ол бір тренд сияқты, сол трендке сен де ілескің келетін сияқты. Бірақ дәл сол қаражатпен сен өзіңнің анаңды, жұбайыңды, жұбайының туыстарын, өзіңнің туыстарыңды жинап бір кішігірім ортада атап өтуге болады, салт-дәстүрді орындай отырып. Білмеймін, осы күнге дейін салт-дәстүрді ұстана отырып, бір кем болып, жаман болып кеткен қазақты көрмеппін шыны керек. Ал біз бұл әңгімені негізі 3 сағатта, 4 сағатта талқылай аламыз, өйткені салт-дәстүр, той дегеніміз біздің қытығымызға тиетін нәрсе, бірақ біздің эфирлік уақытымыз бар, сол үшін Асланды сырласу бөлмесінен шақырсақ, не болды, қандай шешімге келді? Бүгін біраз сырластыңыздар, енді қандай нәтижеге келдіңіздер? Иә, әңгімелестік, сырластық, өте тамаша қыз, қарапайым қыз. Ең бастысы. Ең бастысы қарапайым өзім секілді. Алдыға деген қойған мақсаттары бар, тамаша. Иә, таныстық. Таныстық жалғасады. Тамаша. Құттықтаймыз, олай болса, үміткеріңізді шығарып салсаңыз болады. Ертең күтеміз. Аслан, секірмедіңіз ғой қуаныштан. Мен ойласам, қазір Дима Виланың көкесін. Ал тағы да, я, болсын сіздің өзіңіздің бір әдетіңіз болды ғой. Жақсы, жақсы болыпты, Серіктен үлгі алып жүрсіңдер ме, секіріп ары бері? Не болды сендерге? Қуаныштарын басқаша жеткізіңдерші, достар ау. Ой, Санжарай, Санжарай. Молча завидуй. Жарайды, Санжар, үндемей қоя салайықшы. Одан да сека сені бірден сырласуға жібере салайықшы. Егер сен барсаң. Бір сұрағым бар. Кімге? Сосын барамыз. Кімге? Аселге. Ал, жарайды. Сізде татуировка бар ма? Жоқ. Жарайды, барамыз. Шығарып саламыз.